Баршаңызға сәлем достар, мен супер келін Диана. Бүгінгі видео шығарылымда жаркое тағамын ерекше тәсілмен дайындайтын боламыз. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. Бір жұмыртқа, сүт, сұйық май, тұзды салып араластырып, оны салып қамыр илеп аламыз. Иленген қамырды 8 бөлікке бөліп аламыз. Қолымыздың көмегімен дөңгелек етіп күлше жасап аламыз. ұн салып қамырды жайып аламыз. Кесенің сыртын майлап аламыз. Қамырымызды қойып, шет жақтарын түйіп аласыздар. Жұмыртқаның сары уызын бетіне жағып, кунжут салып, 180 градуста 20 минутта пісіп дайын болады. Қазанға сұйық май, етті салып қуырып аламыз. Бір шай қасық тұз саласыздар да қайтадан қуырамыз. Пиязды салып қуырып, 20 минутқа бетін жай отта пісіріп аламыз. 20 минуттан кейін етіміз жұмсарып пісіп шығады. Сәбіз, картопты саламыз. Жасыл қызыл перецті турап саласыздар. Енді барлығын жақсылап араластырып қуырып аламыз. Бір кесе су құясыздар. Екінші кеседегі суға бір шай қасық томат салып араластырып құйып жібересіздер. 30 минутқа бетін жауып жай отта пісіреміз. Кесе нандарымыз дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай кеселеріңіз сынбай, әдемі болып шығады. Енді дайын болған жаркое тағамын кесе нанға саламыз да көк пияз бетіне салып дастарханға ұсынамыз. Сіздер де міндетті түрде осы ерекше тағамды дайындап көріңіздер. Ас болсын. Видео ұнаса лайк басып, парақшаға тіркеліп қойыңыз.